Сәлем достар, бүгін өріктен тосап қайнатып қысқа дайындаймыз. Соңына дейін менімен бірге болыңыздар, барлығын жақсылап тұрып дұрыстап көрсетемін. Алдымен өрігімізді жақсылап тұрып жуып аламыз. Судан соң тасынан ажыратып бөліп аламыз. Менде ыдысын алып тастағанда кило 200 грамдай өрік шықты. 1 кило 200 өрікке 1 килограмм қант саламын. Табамызға секермен өрікті кезектестіріп, осылай видеода көріп тұрғандарыңыздай салып шығамын. Және де соғы шыққанша 5-6 сағатқа осылай қойып қоямын. Мінекей соғы шықты. Енді өрікті бөлек ыдысқа салып аламыз. Ал согын немесе сиропты қайнататын бөлек ыдысқа құйып аламыз. Сиропты газға қойып қайнатып аламыз. Сарқылдап, мінекей осылындай болып қайнағанша қайнатып аламыз. Және отты сөндіргеннен кейін үстіне өріктерді отты сөндіріп, үстіне өріктерді саламыз. Және осы күйінде тосабымызды толықтай суытып аламыз. Әбден суылғаннан кейін өріктерімізді тағы да бөлек ыдысқа алып, сиропты қайта қайнатамыз. Дәл осылай 3 рет жасаймыз бұл процесті. Яғни қайнатып, салып, суытып, қайта қайнатып, қайтадан өрігімізді сол сиропқа салып, қайтадан суытып, осылай 3 рет жасаймыз. Сол арада жабуға арналған банкілерімізбен қақпақтарымызды залалсыздандырамыз. Бұл бізде 4-ші рет қайнауы сироптың. Қатты қайнағаннан кейін үстіне өрігімізді салып, отқа бір 5-7 минутқа өрікпен бірге тағы да қайнатып аламыз. Осымен тосабымыз дайын болды. Газдан алған бойда ыстық күйінде жаңағы дайындап қойған банкілерімізге құямыз. Бірден қақпақтарын жауып, төңкеріп, қалың нәрсемен бетін жауып қоямыз, бір күн солай тұрады. Мінекей осындай әп-әдемі мөп-мөлдір болып шығады. Достар, егер видео ұнаса, мені қолдап, лайк, комментарий қалдырып, подписка жасауларыңызды ұмытпаңыздар. Ас болсын.